рахмет. Бүгін тағы біздің жанкүйерлерге рахмет айтқым келіп отыр. Мынау қыздарды қолдап, осындай күнде қарамай келіп, қолдап. Сол қыздар енді осы ойын, жақсы ойын көрсетіп, қуантты деп ойлаймын. Біздің тараптан айтылған настрой айттық, бүгінгі ойынмен біз нүкте қоюымыз керек. Орысша айтқанда на хорошей ноте должны закончить деп айттық. Мына өйткені көп адамдар ойлайды, бізде әйелдер құрама командасы жоқ Қазақстанда. Соны көрсетейік. Бүгін енді артқа шегіну жоқ дедік. Тек қана алға қыздар, ұтысқа ойнауымыз керек деп. Сондай тапсырма жоспар қойдық ойынға. Енді бірінші таймға келетін болсақ, шамалы жаңағы көбірек қобалжу болды ма, сол ойынымыз онша жүрмеді. Бірақ перерывта үзілісте тактикалық тұрғыда бір ойыншыны ауыстырып, ортаға басқа ойыншының орнын Камила Құлмағанбетованы ортаға жартылай қорғаушыға түсіріп, Назым Алданазарды нападениеге шабуылшыға шығарып, сөйтіп екінші таймда енді ойлаймын, қыздар енді таза еңбекпен ұтыс ұттық, Арменияға ешқандай мүмкіншілік бермедік деп ойлаймын. Енді сапасы жағынан әлі де көп нәрсе, көп жұмыс істеуіміз керек команданы. Бірақ енді қыздарға өте рахмет айтқым келеді. Біздің ойынға жоспарымызды жақсылап айтқан нәрсені орындап, сол аяғы осы жеңіске алып келді. Қорытынды болғанда енді қазақша айтқанда ат деген ай деген нәрсеміз бар. Неге? Өткен ойында Эстонияға жол беріп қойдық. Бірден өлесемінен бірінші таймда, 7-ші минутта ерте гол жіберіп алдық. Шамалы біздің жоспарымыз құртылып кетті. Қыздар сосын шамалы асығысып бастады ойында. Ол бір. Екінші мәселе, біз Венгриядан түсіп келуіміз бар. Сол жақта Израильмен екі ойынымыз бар. Эмоция өзіміз ағзаны қалыпқа келтіру үшін шамалы уақытта жетпей қалды. Енді бірақ қыздар ол ойында да Эстониядан ешқандай кем емес деп ойлап отырмын. Преимущество дейді ғой, сол бізде болды. Енді ұлттар лигасында сол үшінші орында қалдық енді. Басында енді бізде жоспар командамыз тексеріп көрсек дегендей, мынау жас қыздарды шақырып, бүгін мынау Алданазар Назым деген 16 жасар 2007 жылғы қызымыз, сосын Адина Изимбаева деген, ол да 2007 жылғы, Лазукова деген қызымыз бар 2006 жылғы, мынау 13 номер ортада ойнап жатқан Берикова Карина деген қызымыз бар, ол да 2004. Сондай болашақта осы жас қыздар енді осы ары қарай дайындап, осы команданың тіректері болады деп ойлаймын. Енді мынау біздегі капитан команда Мясникова, Құлмағанбетова, Нұрышева, Бибігүл, Айтымова, осы қыздардың арқаларында олар да жай тартылып, ендігі циклге дайын болады деп ойлаймын. Енді айтатын сол, бізде женский футбол әйелдер құрама командасы бар. Көзбен бүгін көрді біздің сынақшылар дейма, критиктер ойында кездей соқ дейма, случайна болған жоқ. Төрт гол ұрдық, одан да көбірек ұруға болатын едік. Сапалы ойын көрсетті деп ойлаймын. Қыздарға өте көп алғысым, көп.